Жалғастырайық. Ауылдың жерін пайдаланып тұрғындарына қамқорлық жасамайтын меншік иелерінің бізге қажеті жоқ. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев жолдауда елді мекендердің аумағынан гектар-гектар жерді меншіктеп, пайдаға кенеліп отырған кәсіпкерлерді сынға алған еді. Ал Сыр өңірінде өзгелерге үлгі көрсетіп жүрген шаруашылықтар бар. Күріш өсіріп, Қазақстанның еңбегері атанған Абзал Ералиев бүгінде Нағи Ильясов ауылын көркейтіп дамуына зор үлес қосып отыр. Керемет гүлзарлары мен субұрқағы бар ауылдың инфрақұрылымы қалаға бергісіз. Елді мекен тұрғындары үшін мұнда барлық жағдай жасалған. Бірақ бұл жұмыстарға мемлекеттен бір тиын қаржы жұмсалмайды. Себебі ауылдың әлеуетін көтеріп, көркейту көгалдандыруды жеке шаруашылық өз міндетіне алып келеді. Нағи Ильясов ауылы күріш өсірумен ат шыққан мекен. Шаруалар жыл сайын 5000 гектар жерге сыр салысын егіп, елдің ырзық несібесі артып келеді. Ал күріштен түскен пайданың бір бөлігін шаруашылық төрағасы елді мекеннің дамуына бөлуді қалыпты үрдіске айналдырған. Соңғы 10 шақ жылдың көлемінде көптеген қаражат салдық. Қазір енді 4 миллиардтың үстіне шығып тұр. Жылдағы абаттандыру жұмысына 150 миллион теңге қаражат жұмсап жатырмыз. Барлық көшелер жарықтандырылған, осы шаруашылықтың есебінен өзіміздің қолымыздан келгенше жақсы тірлік істеп жатырмыз деп ойлаймыз. Тұрғындар туған жерін ауылдардың астанасы деп атайды. Елді мекенде заманауи стадион, зәулім спорт кешен және басқа да түрлі нысандар бой көтеріп, бүгінде ауыл жұрты игілігін көріп отыр. Ауыл көшелерінің барлығы асфальтталған, тротуарларда салынған. Осы күні газ жүргізіліп жатыр. Балдардың да көп жаңағы спортқа қатысып, ойын алаңына барып, уақыттарын тиімді пайдалануға да мүмкіндік жасап қойған ауылымызда. Соңғы жылдары аймақтағы бірнеше ірі шаруашылық Нағи Ильясов ауылын үлгі етіп, өз елді мекендерін көркейту, көгалдандыруды қолға алды. Десе де мұндай игі бастамалар санаулы. Өңірде әлде жерді меншіктеп, ауылдың жағдайына қараспайтын кәсіп иелері бар. Былтыр арнайы комиссиямен игерілмей бос жатқан жерлер мемлекет меншігіне қайтарылып, қолынан іс келетін ауыл азаматтарына табысталды. 225 мың гектар жер өткен жылы қайтарылған болса, соның 76 мың гектары қайттан айналымға енгізілді. Мал асырайын, мал ұстайын деген кәсіпкерлерге конкурс аясында табысталып отыр. Президент өз жолдауында ауыл шаруашылық жерлерді ұзақ мерзімге меншігіне алып, ауылға мүлдем көңіл бөлмейтін кәсіпкерлерді бекер сынаған жоқ. Себебі осы кезге дейін мемлекеттен түрлі қаржылай қолдау алған ірі шаруашылықтар енді ауыл жұрты алдындағы әлеуметтік жауапкершілікті де сезінуі керек. Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда.